болғаннан соң кім менен шыққандығын ұғыңар деп. Кім болса да жасқанғалы тұрғаным жоқ қызылжар, мені шығарды жыры бар деп. Қылышымды қызылжар қайрат берді, байқамасан қарсыластың түрі бар деп. Егер де басқа шығып бара жатса, арқасындан таспанды тіліп ал деп. Бірақ та Ринат ағам ондай емес, ініге ат береді мініп ал деп. Ақыл айтып жүретін ағам еді, қарсыласты ақылыңмен жығып ал деп. Әйелім, әйелім. Ринатпен айтысу арман еді, түсініп оттан шығар залда мені. Еріктің інілері аққа қонды, қызылжардың әлбәр баласы тарлан еді. Бүгінгі қарсыласым аты шулы, Ринаттай айтыстағы көкжал еді. Алағайын ұлдарыңа дұға тілеп, чуылдап қолдап жібер мағжәлілі. Қыздырайық қызырды елдің, сөйлесім деп ақындарға тұғыр бердің. Алла деп қара керге қамшы бастым қар өлеңнің, түндігі түрілгін күн. Чусанжырды әкелдім бұрқыратып, аламанның ақ байрағы ілінген күн. Күненің көзім көрген үлкендерді айтыс көрер ғұмыр бердің. Ақын батыр серілердің құт бесігі, қызыр қонған қызылжар сырын көрдің. Елдің шеті жел өтінді қызылжарым, құт қонған бесігісін ұрул елдің. Құрсағында туылып ерік ағам, екпінді жүйрік жырдан дүбір көрдің. Дүйсеке де туғанмен дүйім жұрттың, шындығын тіліп айтар ұлым бердің. Ал талашты аяғыннан тік тұрғызған, еріктей ағамыздың жырын көрдің. Өрі рухтың отымен жылыныңдар, ерік ағам портреті әлемген күн. Шығылғанға демеу болған ередік қой, қолтығынан сүйейтін сүрінгеннің. Ассалаум ағалейкім сәлем бердім, үстінде аман жүргендерге жұмыр жердің. Әлем, әлем. Шындық үшін қайралды қылышқыры, Ринатпен жолықтың ұлыс күні. Ассалаум ағалейкім Ринат аға, сіз едіңіз айтыстың тыныс тұлы. Ринат айтыстарға келектесе, әкиматтың кетеді екен тыныштығы. Ринат қызылжарда не айтады деп, талқыланған секілді жұмыс күні. Ринат не жаңалық әкелдіңіз, қар көбесі сөгілген ырыс күні. Әйелім, әйелім. Ринат сөйлейді ғой түйдектетіп, көрерменнің көзінен жыр көктетіп. Ерік ағам өмірден өтіп кетті, ақпаратта өлең естіп гүл көктетіп. Ринаттан сақтанып мен отырмын, абайсызда жүрмесін сүйреп кетіп. Оңайлықпен мен дағы алдырмаспын, арманымыз тұрған жоқ күйреп кетіп. Ринат пен жарқынның айтысында, құмырсқада жүрмесін билеп кетіп. Қалдың ба құмырсқаны, бар меді жәндіктермен ұғысқаны. Ассалаум
мағалейкім армысыздар. Қазақтың қаны таза туыстары, сен менен не әкелдің деп сұрадың. Бауырым, сұрағанның дұрыс бәрі, ақ тілек алып келдім ұлыс күні. Арсын деп қазағымның ырыспағы, өзің ай негінәсі бар ринаттың, қаш сегер акиматтың тыныштары. Абырай ауыр еді мұның неткен, өзектей ту сыртымнан күбірлеткен. Кешегі ақындарым аға буын, бүгінгі біздің сөзді ғұмырлеткен. Шошыса әкімдерің заңдылық қой, өздерін өзі сайлап тұғырлеткен. Кешегі еріктердің ізімін мен айтысқа келген сайын дүрілдеткен. Партия саясатын былай қойып, Колбин мен Горбачевті дірілдеткен. Алдыңа тағы келді ұяң балан, қазақпын деп айтуға ұялмаған. Наурызың құтты болсын ағайындар, қыз келсе күтіп сағыныш пен қиялдаған. Әз наурыз бар қазақтың мерекесі, біріне бірі әнмен күй арнаған. Сіздерге тағы келдім қызыл жарым, шабыт пен арнасына сиялмаған. Ортаңда ортекедей ойнақтасаң, бойымда қуаныш бар тиялмаған. Ерікті есің алып жатсаң елім, бұйырған бұл бір бақыт шығармаған. Жүз жаса солтүстіктің ардақ елі, ұлдарын ұмытуға қиялмаған. Бір бейікті бек қалғандай, жиналды кілең жүріп тек тарландай. Салайын мақамына қызыл жардан, асқарып ортамызға кек балғандай. Ой дәрі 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 дәрі. Армысың жарқын деген жылтыр ақын, тек қана бейіктерге ұмтылатын. Үндінің Чакраборти митхунындай, сахнаға шыққан сайын құлпыратын. Сөздерің мына маған қиын баттау, қайтеміз босқа біздер шиырлаптау. Ерікке бұйырмаған жібек шапан, жарқындай інеге де бұйырмаптау. Ой дәрі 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 дәрі. Осында ұсағында, алыбыңда, ақындар тұралмайды қалыбында. Немене бүлдірет деп қарайсың ғой, ау жүкі ерігіңді таныдың ба? Ой дәрі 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 дәрі. Жарқынжан қызыл жарда қалам керсін, қалам керсін, еліңді аласармас бағаң болсын. Еріктің кабинетін ашып бердің, мынаны рас қысып адам дерсің. Ағаңның ақ жолына еңбек етсең, атағын асқарыптың саған берсін. Ой дәрі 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 дәрі. Алыстан мен айқасатын басталды сән, ер жігіттер тартпайды көк барды сақ.
еріктей жаңағанның айтысында ұрына тап бол, тап болдың ғой чоқпар құсап. Жылдырай деп мұналмаған күліп қоят, жерден жеті қоянды тапқан құсап. Қызылжардың ақыны мен едім ғой, қырандай қанат қаған қаққан құсап. Оңай олжан ұрына мен болмаймын, қалқым қолдай чабамын чапқан құсап. Қонысбайдың көк, еріктің көзіндей боп бір сөйлейін, Қонысбайға жазылған қаттар құсап. Қыранның да ашуына тие берсең, екпінмен түйіліп күнде бастан қысар. Арыстанның алжитын кезі болар, қасқырдың да сыйрағын қақпан қысар. Әлі-әлі, әлі-әлі. Бұл айтыс басталады деген кезде, қобалжуым бұл менің бөлек еді. Жеребеде мына оққан жүрсін ағам ұринақпен айтсасын деп чегереді. Содан кейін қанғысымын көтерілді, негізі бұрын оның төмен еді. Дәрігердер дәрі іш емдел деді, айтысқа қатсасын неге деді. Бірақ мен барлығына қол сілтедім, қол айтығым Қызылжардың өреледі. Ринақтың мінағайын көріп тұрсын, елесің елесінде жатталған көбелемі. Ринақ пен сақына да айтысқанша бәлінсәда жатай беру керек еді. Ринақ азулатын рухтасын, құйында бойда жырды тұнытқасын. Ақпан айы қазақ үшін ауыр болды, білеміз әр қазақтың ұмытпасын. Бес құмыр астанада күлге айналды, бес сәбидің көтерді құлыптасын. Ата-анасы күндіз түні жұмыс жасап, бес қыздың зорға тауып жүріп тасын. Жағыдай көп халықтың басында бар, министрлік көмекті ұмытқасын. Қара халық бұл күнде мұңға бақтау, барлығы аш көздікке құныққасын. Аналар ашынған соң шық даланға, торғайда қорғамайма жұмыртқасын. Жер үстінде аналарды жылатқандар жер астына түсерін ұмытпасын. Елдің жүгін көтеру елге міндет, елге міндет. Ақындарды құрметтеу елге міндет. Абылай ханды тыңдатқан бұқар жырау, абыздарды сөйлеткен төрге құрмет. Ал бүгіннің жырауы ринақ қой билікке қызыл тілін сермеді көп. Құлқымның қамын ойлап жүргендерді от тілімен ағайын жерледі көп. Ірина қанша шындық айтқанменен өзгерген үкіметті көргенім жоқ. Әлі әлі әлі. Сен мені қыспақпысын қақпан менен, жеткіздің неге суық ақпар дерен. Қайғасқыр түспей жатыр қайғақпанға, сонда да жүрегімде от бар дерем. Санаңа құйып алғын жарқынынем, әйтпесе түсіндірем шоқпар менен. Махамбет, махамбет боп қалад елге, хан келіп бауының алтын басын шапқан менен.
Азамат, азамат боп қала бермек жаусың деп, қанша жала жапқан менен қалды ғой ерік ағам елесінде, астыңда қара жердің жапқан менен. Әсінде шәруам жоқ үкіметтің, күніме осы жүрген шүкір еттім. Сен маған қатты айтасың деп тиіспе, қаншама сахарымды жұтып өттім. Заңдылы солай болса өмірдегі өлеңім елге жетсін төгілмелі. Үкіметті өзгертетін ринат емес, көп болсын қабырғаның сөгілгені. Менікі елдің сөзі айналайын, айналмай жасырынған көңілдегі. Балалы айтсаң жәке мұнданамын, қияды қуа жалға кім қарағын. Қаншама алаңдарда зарлаған мен, ашпадау арсыз үкімет бір қабағын. Бір-бірін отставкаға жіберген мен, білеміз келесі боп кім барарын. Сен қашан көріп едің жарқын інім үкіметтің ақындарды тыңдағанын. Әйтеуір ашынған соң айтып жүрміз қоғамды қанішерлер бұлғағанын. 21 мың теңгемен елді алдайды биліктің кім түсінер бұлғадағын. 200 теңгесі бар 5000 теңге бағасы біздің елде бір баланың. Осы ойым санамнан бір кетпей отыр, өтпелі зар заманым өтпей отыр. Біздегі бір адамның бағасы да бір жарты араққа да жетпей отыр. Осыдан қанішерді ұғаламыз, күн шын күн біз халықпыз ғой сірәда біз. Қаншама хандар өткен, билерді өткен, соларға сабақ болар бұдан ағыз. Ешкім жоқ көрге кеткен ұрлағанын, бір күні желкелерден шығарамыз. Құдайым бойың өнер бергеннен соң, ойымды көкейдегі тергеннен соң, айтайық екі ауыз сөз ерек жайлы, тойына сауын айтып келгеннен соң. Кім білмес ерекеңнің зеректігін, жеткізем ол жайында деректімін. Өзімдей бол деп бата беріп еді, мен үшін сол сөз болды себеп бүгін. Ерекең сияқтанып еркеле, ерекең сияқтанып тентек болып, өттік қой үкіметтен електімін. Мен бірақ ештеңеге өкінбеймін, қаншама түйсе дағы директорын. Өйткені асқарыптар үйретті ғой ақынның қандай болу керектігін. Петропавл қалаңыздың шабысын бір көрейік баламыздың. Жарқын жан осы жайға күймейсің бе, бар еді қаншалығы шамаңыздың. Қалаңыз қазақша боп аталса егер, сол болар тазарғаны санаңыздың. Осыны айтар ақын сен емеспін, алынған бар ғой елде бағаңызмын. Осылай сөйлемесең аманатын, көнгенің ерек сынды ағаңыздың. Атауын сөз қылдың ғой, жан ең
Украина тарихтан хабары бар. Барлығы ақырында келе жатыр, ол жағында тарихтың хабары бар. Мысалға Қызылжардай ауданы бар, тұрғындар тату тәтті панағылар. Қаламызда Қызылжар газеті бар, күнде оқып тұратын жоғарылар. Облыстық телеарнаның өткен жылы Қызылжар бұл өзгергені жаңалыған. Өзім жаққан қонақ үй Қызылжар ғой, байқадыңда ырина санаңлары. Міне бізде барлығы Қызылжар ғой, өзгертуге шаққалдық қаланы дәл. Тарихтың қойнауында сақтаған жер, Толыбайдың жылқысы қаптаған жер. Қазағыма құт болған атағымыз, түйелі көші келіп тоқтаған жер. Тұңғыш рет жылқыны қол құйретіп, құлынында құлагерін баптаған жер. Тебінгісін терлеткен батырлары Қарағоста қамсыз ұйықтап жатпаған жер. Аққайындай сымбатты арулары қыздарының бетін жел қақпаған жер. Арыстандай айбат бар жастарында Мағжан аға жырларын жаттаған жер. Қызығып қызылдарын сұрағанда Смағұл Жұмабектер сатпаған жер. Солтүстікті сенімді серігім деп елбасының өзі де мақтаған жер. Қызылдар сенде тұлпар жүгенді өтіп, жараланған жүректерде түремделіп, әңгәләп бұл өмірге келмегенде қара жер қасиетіңді білер ме едік? Қызылжарым тарихи қаласын ғой, ескерткіштер тұр өзіме рең беріп. Қызылжарға темір жолмен келер болсаң, Мағжан бабам қарсы алады жігер беріп. Солтүстіктен қарсы алғанда Абылай хан рухтанып қалаға кірер дедік. Оңтүстікке салынған ескерткіші Жырау бабам Тұрәмет жүрен беріп. Мен осындай бабаларым болмағанда алшаң басып қалаңда жүрер ме едік. Енді қалған бір қақпан оңды жақ қой, әкіміміз ол жағын білер дедік. Сол жаққа да бір ескерткіш керек боп тұр, өзгелер қарайтұғын үрейленіп. Сегіз сері ескерткішін сонда қойса, төрт құбыламыз қаладау түгенделіп. Бауырым, көп секірме, жең алмасаң, жараспас мынау жұртты сен алдасаң. Қазақ боп қалып ем деп мақтанасың, орыссың деп айтып ем саған қашан. Мен сені бірақ қатты мақтамаймын, сегіздің ескерткішін көре алмасам. Несінде қазақпын деп мақтанасың, бір көше асқарыпқа бере алмасам. Өзіңді байқап мақта айналайын, өзгелер айтатындай бола алмасам. Сөзім ғой келешекке ырымдатқан, мен бәле әкелмеймін бүгін батпан. Аман бол қайда жүрсең жарқын қазақ, Петропавл қаласында тұрып жатқан. Екпінді ерте баспағын, дүние деген қасқағын өтерді кетірей жас шағын.
ерігін еске алды жұрт мөлдір сүрттеді арың. Наурызым келіп қуанды қабағын ашып ей аспаның. Біздерге берген осы бақ басына келмес басқаның. Ендеше бауырым жөн болмас сөз айтпай бүгін ей қашқаным. Ағайын жұртың сол болсын тойыңа сенің ей шашқаным. Қытып көктем даламай жалғызын келіп те жатыр наурызың. Бақытты болсын баруның бақытты болсын ей бар қызың. Жау қолында кетпесін үйіңде тұрған жалғызың. Жарылмас екен қазағым ынтымақ дейтін ей қарбызың. Сақтай көр Құдай сақтай көр сатылудан жерімді атылудан елімді. Ешқашан да зарлатпа азған тайғанан ей елімді. Жауға бергізбе даламды шетелге сатпа баламды. Алаңға шығар баңыратпа көп бала тапқан ей анамды. Келмесін дұшпан іргеме шықпасын жауыз мінбеге. Қазақ деп айтқан жігіттер қамалмас екен ей түрмеге. Жағымпаз қылма ақынды, ақылсыз қылма батырды. Төре қылма қатынды, тойымсыз қылмаң ей әкімді. Көрсетпе отын тозақтың, естіртпе атын азаттың. Ертеңі нұрлы болсыншы азған тайғанан ей қазақ деп. Бірде бар дүние бірде жоқ ей амал жоқ. Қанатын оған шаран жоқ пайдасыз болсаң баған жоқ. Тыңдасаң енді жарқын жан айтсыншы саған ей ағаң деп. Кеңменен дос болған айрылмас күні қос болған. Өзің қарашы жарқын жан ортаңда қаншаң ей адам жоқ. Иға қайласа шулатқан жүректен өлең тулатқан. Кешегі өткен әзімбек секілденген ей дараң жоқ. Талайлар менен тартысқан әселхан менде айтысқан. Өзі сары көзі көк есен құлсындың ей данаң жоқ. Есіңе түссе сыздатқан жүректе жатқан жараң боп. Айтыстың заңын бұзбаған ораз әлі де ей балаң жоқ. Бірі өлі барда бірі жоқ Құдай есіне шараң жоқ. Еріктің көзін көргендер сендер жүріңдер ей аман бол. Жаным жарқын бауырым ей семізім. Қасымда тұрған егізім, қартылмайтын теңізім. Қабыл алсаң айтсыншы ағаңыз саған ей лебізін. Сен ұсақ емес ірісің, өлемессің тірісің. Ерманып деген бастықтың сардарының ей бірісің. Қызылжар деген қаланы қалай қазақ қылам деп, қалай айтыс құрам деп осы боп жүр ей жұмысың. Көкелеріңе барам деп, миллион сұрап алам деп, тарылды мекен ей тынысың. Айтақын сынды батыр бол еліңе, еліңе күнде жақын бол. Бәрің айтты бірің айт, ерек ағандай ей ақын бол. Алашқа шықсын атағың, алтыннан болсын шапаның. Ринат пенен Айбектей, үкіметке тиісіп байқамай шығып кетпесін ей шатар. Кесіліп кетіп баланың өсіп кетпесін сақалың. Өзің жүзге келгенше сиремесін чин қатары. Рахмет.